Әзірбайжан астанасы Бакуде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қырғызстан президенті Сооронбай Жээнбековпен кездесті. Кездесу барысында тараптар екі жақты ынтымақтастық мәселесін талқылады. Сонымен қатар саммиттің маңыздылығына тоқталды. Қырғыз басшысы Сооронбай Жээнбеков Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевты құрметті төраға мәртебесін иеленуімен құттықтады. Осы түрік елдерінің кездесуі 17 рет болады. Барлығында мен қатысып жатырмын. Мына түрік кеңесін құрғанда да мен айттым ұсынысты. Академияны, түрік академиясын құрғанда мен айттым. Түрік сойды кезінде жасалып, туысқан еліміз біздің қолымыздан келсе қолдаймыз. Қазақ елі қырғыз елімес, дүние жүзі біледі сізді. Сіздің еңбегіңізді қазақ елі ғана емес, бүкіл дүние жүзі біледі. Орта Азияға, оның ішінде жалпы түрік еліне сіңірген еңбегіңіз өлшеусіз. Көп жылдар бойы туысқан елдерді жақындастыруға күш салдыңыз. Жоғары мәртебелі атаққа ие болып жатырсыз. Шын жүрегіммен құттықтаймын.